Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде сұхбат бағдарламасы. Өздеріңізбен бірге мен Бахтияр Хамид. Қазақстанның алдағы өміріне бағыт бағдар берген елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың кеше ғана жариялаған жолдауы жан-жақты талқыланып жатыр. Бізде мемлекетіміздің алдағы өмірін айқындап берген тұғырлы стратегия тұрғысында әңгіме өрбітеміз. Студия қонағы Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Камал Бұрханов. Камал Низамұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қадірменді телекөрермен қауым, естеріңізге саламыз. Бүгінгі тақырыбымызға қатысты қояр сауалдарыңыз болса, экрандарыңызда көрсетілген ғаламтордағы біздің мекенжайға жолдай аласыздар. Сауалдарыңызды тек хабар біткеннен кейін емес, хабар уақытында жіберсеңіздер деген үлкен өтінішіміз бар. Камал Низамұлы, енді жолдау жасалды, елдің басты саяси оқиғасы. Өзіңіз осы уақыт аралығында енді бір іштей сараптама жасап үлгердіңіз ба осы жолдаудың жаңашылығына байланысты? Енді біріншіден біз енді ол жиынға қатысып, өз құлағымызбен естіп, өзіміз көріп, түртетін жерді түртіп, қағаз блокноттарымызға қатыстық. Ал енді бұл жолдаудың ерекшелігі өте мағыналы. Енді біріншіден былтырғы жолдауда 2050 стратегиясы жарияланған болса, енді мынау жолдауда сол 2050 стратегиясын іске қалай қосамыз, іске қалай асырамыз. Оның ішінде ол қай мерзімде біз не істеуіміз керек. Сол алдымыздағы 35 жылды 7-5 жылдыққа бөліп берді елбасы. Және әр 5 жылдықта өзінің тікелей мақсаттары, мүдделері болады. Және ол әр 5 жылдық біткенде нақты нәтижемен біту керек. Сонымен қатар осы сол мерзімді екі үлкен кезеңге бөліп отыр. 30-шы жылға дейін біз мынандай мәселелерді шешуіміз керек. Ал 30-дан 50-ге дейін біз шешетін мәселелеріміз күрдем, мүлдем басқа күрделі мәселелер. Ол келесі деңгейдегі мәселелер. Бәрін жаппай бүгін бастауға болмайды деген әңгіме ғой, барлығы сатымен келетін нәрсе. Сонда біз 50-ші жылға дейін аманшылық болса, бүгінгі таңда бізде ішкі өнім кісі басына 12,5, қазір 13 мыңға жетіп отыр. Біз ол кезде кісі басына 60 мың долларға дейін жетуіміз керек. Сонда біз ең дамыған әлемдегі 30 мемлекеттің құрамына кіруіміз керек. Ал енді ол бір күндік жұмыс емес, әрине ол үлкен еңбекті талап етеді. Ол шетелде айтады американдық step by step деп, қадам арқылы келеді. Ал соның барлығы мерзімде бөлінген. Соның ішінде биыл мынау 14-ші жыл не істеуіміз керек, өкімет не істеу керек, парламент не істеу керек, партия не істеу керек, қандай заңдарды біз қабылдауымыз керек, қандай шешімдерді қабылдауымыз керек, қандай проблемаларды шешуіміз керек, онда нақты бөліп қойған. Қазір мәселен біздің өкіметке де облыстың әкімдері бар, әкімшілік системасы бар, ауылдың әкіміне дейін, парламент бар, партиямызды бәріне не істейтін бәрі анық қанық, қазір айдан анық. Тек қолды бүйтіп нетіп алып жұмыс істеу керек. Ол бір үлкен келешек бір стратегиялық мағынасы бар осы жолдаудың ішіндегі позиция бір. Екінші, орасан бір ерекше бір тарихи мағынасы бар айтылған сөз, жерде мәңгілік ел. Біздің мынау осы 20 жылдың ішінде идеологиямыз шорқақ болды, оны жасыратын ештеңе жоқ. Әрине біз үгіт насихат жұмыстары жүріп жатты, идеологиялық салада іс қимыл болып жатты. Бірақ біз идеологияны, мәселен, былай түсінуге болады. Ол үлкен дарақ ретінде, тал ретінде түсінуіміз керек. Ал енді ол тақтың несі бар, деңгегі бар, гүлі бар, жемісі бар, төменде тамыры бар. Бұл тамыр деген сөз, ол теория. Әрбір идеологияның негізінде теория жатуы керек. Одан кейін идеологияның өзі, мәселен, ол деңгегі талдың. Ал енді үгіт насихат, ол гүл, жапырақ, жеміс. Бізде сол үгіт насихат жұмыс жүріп жатты, олдан тоқтау болған жоқ, еңбек жасалынып жатыр. Деңгегі шорқақ болды, солқылдап тұрды. Ал тамыры ол өте аз болды. Өйткені тамырдың барлығы біздің елбасымыздың мынау еуразияшыл саяси философиясының негізінде болды. Сол біздің бүгінгі таңда елбасымыз осы мәңгілік ел идеологиясының алтын кәдімгі қазығы ретінде, темір қазық ретінде жариялап отыр. Қағып бер тиісі ғой. Қағып бер кәдімгі біздің алтын идеологиямыздың алтын қазығы болуға тиіседі бұл мәңгілік ел.
И оның орны да, мағынасы да бөлек. Біздің идеологияның бәрілігі бір ретке системаға осы немен ақ келіп отыр. Енді жұмыс деген әлінде енді басталады. Біз оның теоретикалық несін, теориясын зерттеуіміз керек, оны ретке келтіруіміз керек. Біз анау діңгегінің бәрілігін осы саяси философияның негізінде қалыптастыруымыз керек, нығайтуымыз керек. Үгіт-насихат деген ол енді ел жұрт бар ғой, енді қаншама азаматтарымыз бар жұмыс істеп жатқан. Сондықтан бұл жерде ол үлкен бір тарихи орын алатын үлкен бір ұғым болды осы жолдауда. Ол келешекке мәңгілікті, мынау біздің мәңгілік ел деген ол Қазақстан қанша өмір сүреді, соншалықты ол өзінің орнын жоймайтындай нәрсе. Ал енді мәңгілік елді біз қалай халқымызға түсіреміз? Мынау шешесін құрсағынан шыққан балапан бар ма, сәби көзін ашқалы бері ол осы мәңгілік елдің, ол осы мемлекеттің азаматы ретінде өзін түсіну керек. Ол және осы мәңгілік елдің біріне бір баласы ретінде өзін мойындау керек. Ал мәңгілік ел философиясы қаяқтан келеді? Ол тарихтан келеді. Бұл мәңгілік ел бүгін басталған жоқ, кеше басталған жоқ. Бұл мәңгілік ел анау қола дәуірден басталады. Мәселен, қола дәуірде бізде осы жерде андрон археологиялық мәдениет болды. Ал енді ол андронок қола мәдениет және соның төңірегінде ол арийлердің мәдениеті. Арийлер о баста бірінші Қазақстанда тұрған. Қазақстанға ол дүниеге келген арийлер. Осы біздің топырақта, біздің жерде. Одан кейін, мәселен, менің әріптесім Геббельс деген археолог болды, Гитлердің үгіт-насихат министрі. Ол археолог, мен археологпын ғой негізі, әріптесім деп айтқаным. Ол арийлер Қазақстаннан Германия, Еуропаның орталығына көшіп, арийлер, біз арийлерімізді ол дәлелдеп кетті. Қоныс аударған дейсіз ғой. Иә, қоныс аударған деп. Мәселен, мына парсы мемлекеті өмір бақи парсы болып келген. Бірақ олардың ұғымы бойынша Қазақстаннан арийлер оңтүстікке қарай кетіп, осы Персияда қоныс аударған, сөйтіп олар мемлекеттің атын ауыстырған. Бұл парсы мемлекеті ғой, Персия. Иә. Иран деген сөз арийлардың мемлекеті, страна ариев, арийдің мемлекеті деп өзінің мемлекетін аударып отыр біз арийлеріміз деп. Индустар мәселе жоқ, арий ояққа барған жоқ, ол Индияға келді. Әркім өзіне тартады дейсіз. Иә, Ауғанстанда аэронесің өзі, компаниясының өзі арияны деп аталады. Олар дәлелдейді, индустар арийлер ол біз, бізге келді Қазақстаннан деп. А бірақ біздің мәселен қазақстандықтар бұған дейін еш уақытта бұл проблеманы қозғаған жоқ. Қара шаңырақ арийлердің біздікі керек десеңіз. Оны біздің мынау профессор Шалекенов, этнограф, археолог танымалы, үлкен еңбегінде монографиясы, соңғы монографиясы өте жақсылап тұрып жазған бұның бәрлігін. Өкінішке орай оны орысшаға да аудару керек, оны ағылшын тілінде де аудару керек и елге тарату керек, оқулық ретінде мен ойлаймын. Сонымен қатар содан бастау керек. Ал енді одан кейін мына Ыстықтың қаласында табылған біздің алтын адамбыз. Керек десеңіз ол Біріккен Ұлттар Ұйымының екінші қабатында вестибюлінде макеті тұр оның. Оның жазы жазған қазақтың ханзадасы бұл. 2500 жыл бұрын тұрған. Ол енді әрине бір мемлекеттің көсемінің, енді ол жерде патша болмаса да көсемі болған мемлекеттің ұлы. Не болмаса өзі, 18 жасар жас жігіт ол. А бірақ оның алтыннан жасалынған киімі өнері, ол өнері, ол киімнің философиясы қандай жатыр. Дін жағын, оның қасында күміс табақ табылған. Күміс табақта о 26 әріппен жазу бар. 2500 жыл бұрын. Міне біздің бабаларымыздың сол кезде құрған мемлекеті ғалымдар әлге дейін оқи алмай отыр оны. Бірақ болжам бар, түрік негізі түрік тілдес болу керек деп, өйткені мына руна жазуларына ұқсас деп ғалымдар дәлелдеп отыр. Енді болжам, ол болжам. Қазір енді әлі анық қанығандай жоқ. Бәлки сол азаматымыздың атын жазған шығар сол бабамыздың.